Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда жаңа туылған нәресте шетінеп кетті. Сәбилерінен айырылған Муртазиндер отбасы қайғылы жағдайдан кейін тергеу орындарына арыз түсірген. Аймақта жаңа оқу жылында жаңа білім ордалары пайдалануға берілмек. Қарағанды облыстық құрылыс басқармасы жетекшісінің міндетін атқарушы Жан Мырзағалиев білім ошақтарының құрылысы кестеге сәйкес жүргізілуде деп есеп берді. Парагвай елінде болып өткен футзалдан жастар арасындағы әлем чемпионатында еліміздің спортшылары үздік төрттікке енді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда жаңа туған нәресте қайтыс болды. Екінші сәбилерін күтіп жүрген Муртазиндер отбасы үшін қуанышты жағдай қайғылы аяқталды. Нәресте жарық дүние есігін ашқаннан соң бір күннен кейін көз жұмған. Ақ халаттылар бұл жағдайды баланың туылу мерзімінің белгіленген уақыттан асып кетуімен түсіндіруде. Сәбиін құрсағында 9 ай көтерген Алесияның жанары жасқа толы. Бос тұрған сәби кереуеті оған баласының енді қайтып келмейтінін еске түсіріп тұрғандай. Кеудесін басқан ауыр қайғысы еңсесін көтертер емес. Отбасының көптен күткен шақалағының тек бір күндік қана көрер жарығы болған. Сәбидің өліміне қойылған диагноз өкпе қабынуы. Алайда Алесия Муртазина болса, жүктіліктің барлық кезеңінде де өзін жақсы сезінгендігін, сараптама қорытындылары да жақсы нәтиже көрсеткендігін айтады. Ближе к сроку 17 июня. Босану уақытым жақындаған кезде 17 маусымда мен өз дәрігеріме бардым. Ол маған әлі біраз уақыттың бар, күт деді. Мен дәрігерге әрбір барған сайын ол маған күтуден басқа еш нәрсе айтпайтын. Мен де күту дұрыс болар дедім. Себебі бала дені сау болып туылады деп ойладым. Муртазиндер отбасы үшін бұл бірінші бала емес, үлкен қыздары 6 жаста. Екінші баланың дүниеге келуіне үлкен дайындық жасаған. Жүктілік кезеңге дейін жарты жыл бойы Алеся мен оның күйеуі де қажетті дәрумендерді қабылдаған. Тіпті болашақ сәбиге Дамир деп ат қойып айдар таққан. Барлығы да жақсы болған деген Алеся босанудың алдында баланың шектен тыс қимылдағанын айтады. Перзентхана дәрігерлері бұл белгі баланың жарық дүниеге келуінің уақыты болғандығын көрсетеді дейді. Ал Алеся тіркелген жергілікті емхананың әйелдер дәрігері болса, бұл жайтты сәбидің жаңбырды сезіну әрекеті деп түсіндірген. Қазір Алеся Муртазина балама сол кезде неге дұрыс көңіл бөлмедім екен деп бармағын тістейді. Өкініштісі сол қайғылы жағдай болады деп ойламаған. Алеся жүктіліктің 40 аптасында перзентхана дәрігерлерінің көмек арқылы ғана босанған. У меня начались схватки. Толғағым келгенде қатты қуандым. Мен әрине бірінші кезекте жедел жәрдем шақырдым. Жедел жәрдем жылдам келіп мені алып кетті. Бірақ мені толық қарап шыққаннан кейін туыма әлі де біраз уақыт бар екендігі айтылды. Перзентханаға келгеннен кейінгі жағдайды Алеся Муртазина көзінің жасын көл қылып отырып еске алады. У них аппарат есть. Оларда толғақ тексеретін аппарат болды. Олар мені тексерді. Бірақ қан кете бастаған кезде дәрігерлер мені жылдам босандыру керектігін айтып жатты. Бірақ олымды туғаннан кейін бауырыма да баспадым. Менің қолыма берген жоқ. Ал кешкі 8-де ол қайтыс болды деп айтты. Маған ұлыңмен қоштас деді. 9 ай құрсағымда көтерген баламның жансыз денесін көру мен үшін ауыр болды. Перзентхана дәрігерлері болса, әйел жүктіліктің белгіленген уақытында босанса, тірі болар еді дейді. Қайғыдан қан жұтқан жас ананың перзентхана дәрігерлеріне тағар кінәсі жоқ. Айтуларынша, босану кезінде барлық қажетті емшаралар жасалған. Ребенок рождается очень тяжелым, в крайне тяжелым. Бала өте ауыр жағдайда денсаулық кінәратымен дүниеге келді. Неонатологтар мен хирургтар бірден көмекке келді. Сәби өкпенің жасанды тыныс алуы үшін жансақтау бөлмесіне жатқызылды. Алайда дәрігерлердің барлық қажетті емшаралар жасағанына қарамастан ауыр диагноз қойылған нәресте бір тәулік 8 сағаттан кейін қайтыс болды. Сәбилерден айырылған Муртазиндер отбасы қайғылы жағдайдан кейін тергеу орындарына арыз түсірген. Жаңа туылған сәбидің өлімі бойынша қазір тергеу жұмыстары жүргізілуде. Кішкентай Дамирдің туыстары кінәлілер өз жазасын алады деп сенеді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сәтбаев қаласының оқушылары жаңа оқу жылын жаңа мектепте қарсы алмақшы. Пайдалануға берілетін білім ордасы болғана емес. Қазан айында қарағандылы оқушылар да жаңа мектептің есігін ашпақ. Бүгінде білім ордаларының құрылысы қызу жүріп жатыр. Ал жұмыстың сапасын облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков өзі тексеретін болды. Қаламыздың оңтүстік шығыс ауданындағы 1200 орындыққа арналған жаңа мектептің құрылысы аяқталуға жақын.
Мектеп біріктірілген 6 блоктан тұрады. 3 блок бойынша қаспет қапталып, ішкі әрлеу жұмыстары аяқталған. Тіпті электр желілері жылумен және сумен қамтамасыз ету кәріз жүйесі де келтірілген. Сәтбаев қаласындағы білім ошағы да толығымен пайдалануға дайын. Сәтбаев қаласындағы 600 орынға арналған жаңа мектептің құрылыс жұмыстары кестеге сәйкес жүргізілуде. Құрылыстың негізгі тірегіні 80% аяқталған. Оған қоса блок жұмыстарымен қатар ішкі және сыртқа әрлеу мен инженерлік желілерді жүргізілуде. Нысан жұмысы ағымдағы жылдың тамыз айының соңына дейін аяқталады деп күтілуде. Ал 90 айында Кеншілер шаһарында жаңа балалар емханасы ашылады. Ол 200 орынға жоспарланған. Сондай-ақ облыста жаңа отбасылық дәрігерлік амбулатория жұмыс жасайды. Бұл нысандардың құрылысы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асқан. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков жаңа құрылыстарға бақылау жүргізіп, қадағалау жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Біз құрылыс уақытын асықтырмаймыз. Құрылысты ерте бітіреміз деп сапасына көңіл аудармай жатамыз. Бірақ уақыт бар екен деп арқаны кеңге салудың қажеті жоқ. Әр қайсынан жекелеп сұрайтын боламын. Дегенмен өңірде тұрғын үй мәселесі әлі шешімін табар емес. Аймақ бойынша биылғы жылғы құрылыс жоспары 50%-ға орындалса да, баспана алуға кезекке тұрушылар көбеймесе азайған емес. Жан Мырзағалиевтің айтуынша, Саран қаласындағы екі тұрғын үйдің құрылысын аяқтауға 23 миллион теңгеге жуық қаражат жетіспейді. Әзірге бұл мәселе қарастырылу үстінде. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай қарағандылық журналистер тобы ескек есу бойынша спорт мектебінде болды. Теміртаудағы бұл мектеп 1959 жылы академиялық үлгіде Қазақстанда алғаш құрылған. Аталмыш мектептің спортшылары осы жаздағы Рио Олимпиадасына қатысуға жолдама алды. Бұл мектепке жас кезінде елбасы да қызығушылық танытқан. Бүгінде қайықшылар орталығында материалдық база сақталған және білікті бапкерлер еңбек етеді. Мамандандырылған мектептің спортшылары Светлана Германович пен Владислав Яковлев алдағы олимпиадаға қатыспақ. Владислав 23 жаста, халықаралық спорт шебері, олимпиадаға лицензияны Оңтүстік Кореяда өткен Азия чемпионатында ұтып алған. Обычно у нас ветра сильные, там волна. Әдетте жел қатты соғып, күшті толқын дайындалуға мүмкіндік бермейтін. Ал биыл жақсы болды. Жеткілікті дайындалдым. Қандай жарысқа да дайынмын деп ойлаймын. Олимпиадаға әр елден 34 ескек есуші қатысады. Мақсатым солардың арасынан топ жарып шығу. Ұлттық құраманың басты орталығы да осы Теміртау қаласында орналасқан. Ширек ғасыр бойы Қазақстандағы бұл спорттың баспапкері қызметін Анна Беланогова атқарып келеді. Еліміздегі академиялық мектепте үлкен тәжірибе мен өзіндік салт-дәстүрлері жинақталған. Сонымен қатар мұндағы білікті кадрлар республикадағы ескек есу спортының дамуына ерекше ықпал жасады. Бұл орталықта спортшылар ескек есудің түрлі үлгілерін үйренеді. Мектепте 530 жас тәлім алып, 23 жаттықтырушы еңбек етеді. 1996 жылдан бастап теміртаулық спортшылар олимпиадаларға қатысып, халықаралық жарыстарда сан алуан жүлделерге ие болған. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда елбасының жолдауын талдауда түрлі жұмыстар атқарылуда. Өткен жылы үгіт-насихат тобы 5000-нан аса түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, халықпен кездесулер ұйымдастырған. Облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен президент жанындағы мемлекеттік саясаткерлерді оқыту ұлттық мектебінің профессоры, психолог Лейла Асылбекова шенеуніктерге семинар өткізді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Елбасы жолдауында мемлекеттік кадрлардың біліктілігін арттыру мәселелерін көтерген. Бүгінде мамандардың білімін жетілдіруге түрлі шаралар қолданылуда. Республикалық үгіт-насихат тобымен кездесуге аймағымыздағы мемлекеттік қызметкерлер қатысты. Лейла Асылбекова психологиялық тұрғыда тұрғындармен тіл табысу жолдарын және елбасы жолдауын халыққа қалай ұғындыру қажеттігін түсіндірді. Не всегда
Тыңдаушылар лекторларды үнемі толықтай ұғынуға құлық таныта бермейді. Сондықтан ойыңызды жеткізуде аудиторияға ұсыныс тастап, жай ғана сұраңыздар. Ойыңыздың дұрыс, шынайы екендігіне әуелі өздеріңіз сеніңіздер. Ол үшін мысалды күнделікті өмірден алсаңыздар да болады. Мемлекеттік органдар идеологиялық жұмыстар жүргізуде және олардың іс-әрекеттерінің ықпалдылығын арттыру үшін сапалы қызмет көрсетіп, шынайы ақпарат беру керек. Сонымен қатар жергілікті халықтың ұсыныс пікірлерімен санаса отырып, нақты түйткілдерді дәл анықтау да маңызды. Семинарды облыстық ішкі саясат басқармасы ұйымдастырды. Жыл сайын елбасының жолдауын насихаттауға облыста елге танымал қоғам қайраткерлері, ғалымдар, бұқаралық ақпарат құралдарының мүшелері, шығармашылық зиялы қауым өкілдерінен құрылған дәріскерлер тобына кездесулерде өтеді. Ол өздеріңізге әрине жақсы белгілі. Аймағымызда бір облыстық 18 аудан қалалық үгіт-насихат тобы құрылған. Онда 700-дей адам қызмет атқарады. Үгіт-насихат тобының негізгі мақсаты елбасының жолдауын халыққа түсіндіру. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Полиция қызметкерлері жалған ақпарат таратқан адамдар 5 жылға, қауіпті кездегі жалған ақпарат таратқандар 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылатынын тағы бір мәрте қайталап ескертеді. Жаза ауыр болса да жалған мәлімет таратып елді дүрліктірушілердің қатары азаяр емес. Мәселен, 23 шілде күні Жезқазған қаласында WhatsApp желісі арқылы тұрғын үйлердің бірінің маңында террористер қолға түсіріліп, олардан қару және жарылғыш заттар тәркіленді деген ақпарат тарады. Полиция аталған ақпаратты тексеріп, оның шындыққа жанаспайтынына көз жеткізген. Жедел тергеу іс-шаралары барысында Жезқазған қаласының 29 жастағы тұрғыны ұсталып, жалған ақпарат таратқанын мойындады. Ұсталған азаматшаға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 274-ші бабы, 2-ші бөлімі, 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бүгінде ақпаратты коммуникациялық желілерді пайдалану арқылы қоғамдық тәртіпті бұзуға қауіп төндіретін жалған ақпарат тарату фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция жалған ақпарат таратқан адамдар 5 жылға, қауіпті кездегі жалған ақпарат таратқандар 10 жылға дейінгі бас бостандығынан айырылатын ескертеді. Өзге де жаңалықтар жөнінде төтенше жағдайлар қызметкерлері су мен өрттен абай болуды ескертеді. Себебі тұрғындардың жауапсыздығынан орын алатын тілсіз жау бүгінгі күнге дейін 5 адамның өмірін қиған. Қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін мамандар қала тұрғындарымен арнайы кездесу ұйымдастырып, ақпараттық парақшалар таратуда. Жыл басынан Кеншілер шаһарының аумағында 323 өрт оқиғасы тіркелген. Тілсіз жау келтірген шығын 3 миллион теңгеден асады. Адам шығыны да жоқ емес. Тілсіз жаудың кесірінен биыл 5 адам мерт болған, ал 10 адам қызыл жалынмен арпалысамын деп ауыр жарақат алыпты. Қайғылы фактілердің көбі қауіпсіздік шараларын сақтамағандықтан орын алады дейді мамандар. Өрттің алдын алу шараларын күшейту үшін үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу жалғасып жатыр. Саяжай кооперативтері өкілдерімен кездесу өтті. Себебі үйсіз-күйсіз жүрген қаңғыбастар саяжайларда жолыну үшін от жағып, оны сөндірмей кетіп жатады. Айта кету керек, шомылу маусымы басталғалы бері қалада суға бату жағдайлары да тіркеліп үлгерген. Биыл 29 жастағы қала тұрғыны судың құрбаны болды. Шаһардағы орталық демалыс саябағына қыдырып келген жастар қайықты рұқсатсыз мінген. Ескекті дұрыс есе алмағандықтан қайық аударылып, салдарынан кісі өлімі орын алған. Катамарда сұрасыз алып, сосын көлге барып, 4 метр бұл биіктіне шығып, ойнап, сосын құлап кетті. Құтқару қызметінің өкілдері қарағандылықтарға абай болуды ескертеді. Өйткені ауа температурасы жоғарылаған кезде қала маңындағы су қоймалары мен өзен көлдерге демалушылар көптеп келеді. Ал қатты ыстықта суық суға сүңгіген адамның жүрегі тоқтап қалуы мүмкін. Сондықтан тұрғындар өз өмірлеріне қауіп төндірмес үшін қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтаған жөн дейді жауапты қызметкерлер. Ал жаз маусымы басталғалы бері тынбай жауған жаңбыр дала мен орман өрттерінің алдын алып отыр. Әзірге жаңбырлы маусым шілде айының соңына дейін жалғасады. Алайда тамыз айында қатты ыстық күтілетіндіктен өрттің болуын төтенше жағдай қызметкерлері жоққа шығармайды. Сондай-ақ балаларды да бақылаусыз қалдырмауды ескертеді. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Парагвай елінде болып өткен футзалдан жастар арасындағы әлем чемпионатында еліміздің спортшылары үздік төрттікке енді.
ел намысын арқалап барған құрама команданың қатарында шаһарымыздың екі футболшысы да бар. Өзге елде жақсы көрсеткіш көрсеткен спортшылармен арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы жүздесіп қайтты. Парагвай елінде болып өткен турнирде еліміздің құрама командасы үздіктердің қатарынан көрінді. Мықты футболшылардан құралған команда қатарында шаһарымыздың қос спортшысы да бар. Солардың бірі Дәрібай Ақжол. Ақжол аталмыш спорт түрімен жас кезінен айналысады екен. Тұлпар спорт клубының тәрбиеленушісі осындай нәтижеге бапкерлерінің берген ақылы мен тынымсыз еңбектің арқасында жеткенін айтады. Әлем чемпионатына барғанымызға өте қуаныштымын. Осы әлем чемпионатында біз үлкен сабақ және тәжірибе алдық. Осы әлем чемпионатына барғанда өзім сияқты басқа мемлекеттердің балаларымен танысып, тәжірибемен алмастық. Қазақ деген ұлтты естімеген шетелдіктерге Қазақстан мемлекеті бар екенін көрсеттік деп ойлаймын. Осы турнирге 12 мемлекеттің құрамасы қатысты. Топтық кезеңнің бірінші ойынында жерлестеріміз жарыс қожайындарына 3-12 есебімен есе жіберіп алған. Артынша Каталония құрамасымен тең ойнады. Ал 3-ші ойында Үндістанды 16-3 есебімен ойсырата ұтып, 2-ші орынмен плей-офф кезеңіне шыққан болатын. Ширек финалда жастарымыз Бельгиядан келген команданы ұтқан болатын. Жартылай финалда қандастарымыз Колумбиядан сүрініп, жарысты аяқтады. Шаһарымызға осындай жақсы көрсеткішпен оралған спортшыларымызды туған-туысқандары күтіп алды. Бұл біз үшін өте қызықты болды. Алғашқы ұсыныс түскенде біз қатты қобалжыдық. Жібереміз бе, жібермейміз бе? Және де осы Қарағандының тұлпар командасынан бірінші болып бара жатыр. Никита екеуін таңдап алғаннан кейін біз өзіміз сенеріміз сенбесімізді білмедік, бірақ таңдау екеуіне түскеніне қатты қуандық. Алла Тағалаға шүкір, екеуінің жолы ақ болып аман есен барып келді. Осы әлемдік турнирде бірінші орынды Колумбия, екінші орынды Парагвай мемлекеті, үшінші орынды Аргентинадан келген команда алды. Ал біздің елімізден барған құрама төртінші орынды иеленді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Хабарымыздың соңында қала тұрғындарының назарына 2016 жылдың 27 шілдесінде сағат 10:00-ден 13:00-ге дейін Қарағанды қаласы әкімдігінің ғимаратында тұрғындарға арналған халыққа жол марафоны аясында бір күндік ақпараттық науқан жүргізіледі. Марафонның негізгі тақырыптары мемлекеттік қызмет көрсету тәртібі, мүгедектерді техникалық құралдармен қамтамасыз ету, әлеуметтік көмек пен қолдау түрлері және оларға қол жеткізу механизмдері. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы аясында жүргізілетін шаралар және жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету, сондай-ақ Қазақстан Республикасындағы зейнетақы жүйесінің жаңғыртылуы және тағы да басқа мәселелер жөнінде ақпараттандыру жұмыстарын жүргізу болып табылады. Шара аясында сіздер кез келген сауалдарыңыз бойынша кеңес ала аласыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.